Сәлем, достар, қалайсыздар? Біз үйдеміз. Назлышақ жаңа садиктен келді. Альфикош мына жерде ойнап жатыр. Ержігіт өзімен өзі қуып жүр. Ержігіт, ана ішіңді шығарсайны. А, соны шалбарыңнан шығарып қой. Қазір мен мына пультпен не қосайыншы, мынаның дауысы шықпай қалған ба? Ей, мынау неге басылмай тұр, Ержігіт? Мынаған не болған? Ей, мына жері сынған ба, не? Мынаған не болған? А? Мына сынып қапты ғой. Масқара. Мына ұрғансыңдар ма? Не істегенсіздер? Не болған мына пультке өзі? А? Вообще басылмай тұр, істемей тұр мынау. Қатып тұр ғой мынау. Кәне, кәне. Ей, мынаған не болды? Ержігіт, қатып қалдың ба, не? Ана. Ей, Назылшақ, Ержігіт қатып қалды. Мына пультті бүйтіп басып едім, мына Ержігіт қатып қалды. Мына қара. Назылшаққа бәрібір сияқты ғой. Альпикош, мына Ержігіт қозғалмай жатыр, не істейміз енді? Мына қара. Ей, мына қара, қозғалмай тұр мынау. Қозғалмай қалды ғой мынау. Ана қара, істемей тұр мынау. Кәне, басып көрейінші пультті. Ей, қатып қалдың ба, не сен? Өлә. Ей, мынау сонда не, адамды басқаратын пульт па, не? А? Масқара. Назылшақ шошып кетті ау деймін, менің қасыма келді ғой. Давай Назылшақты көреміз ба? Иә. Назылшақ, сені басып көрейік. А, жарайды, бұл қорқып тұр. Басып көрейін сені, қатып қала ма екенсің? Иә ма? Ә, оны біз жағында сен әде ал сөйлемейтін бейні бар. Сөйлемейтін? Иә. Қане, сөйлемейтін дыбыссыз режимге қойып көрейікші қазір. Ей, өлә, ана дауыс шықпай қалды ғой шынымен де. Масқара. Мә. Бас, даусыңды аштым, Ержігіт. Өлә, даусың сенің шықпай қалды кәдімгідей. Мына телевизорге бассам, вообще істемей тұр. Қатып тұр кәдімгідей. Өзімен өзі сөйлеп жатыр мынау. Мынау не болған сонда? Мына пультке? Дүңгейін. Иә? Мама, кәне, кәне, кәне. Көресің ба? Байқашы бірақ. Ей, мама. Мама, сен қатып қалдың ба? Жоқ, мама қатып қалды. Не істейміз? Мама қатып қалды. Раусақ, не істейміз? Әпкес, не істейміз? Ей, Ержігіт, мені басып тастағаның не сен? Мені қатырып тастағаның не? Кімді? Ой, Назшақ, ол сөйлеп отқан жоқ қой, так. Ол вообще дауыс шығып отқан жоқ қой. Ол өзімен өзі сотка көріп отыр. А? Той, Ержігіт, мен сөйлемейтін қылып тастағаның не? Аузын жауып тастаған несі? Өлә. Мына пульт қызық болды ау, иә, масқара. Сонда мына телевизорге қолданбай ма, адамға қолданып тұр ма сонда? Масқара. Болды енді, баса берме қайта-қайта. Ей, Альпикош. Ай, Альфикош. Не істеп жүрсің сен, а? Ойнасай ойыншықпен, мен ізімнен қалмай жүрген өзі. Ей, өйтіп істеме. Мына пульт жақсы болды ғой, а? Маманы қатып тастадым. Ха-ха-ха. Әпкес, маманы қатып тастадым ғой. Той, Ержігіт, не ойнап отырсың? Баса берме, болды, алып кел, алып қояйыншы. Құрсын, мынау не бәле пульт мынау? Неге өзі бұндай болып кеткен? Мына телевизорге қолданылмайды, бірақ адамға қолданылады. Тұршы тыныш. Ержігіт, қатырып тастайыншы мына баланы. Неге бұзық бола бересің қайта-қайта? Екеуің бұзық болсаңдар, екеуіңді де қатырып тастаймын қазір пультпен. Түсіндіңдер ма? Тыныш отырыңдар. Тыныш отыр. А, Альфикош ұрып алып жатыр. Есесін алып жатыр. Сен аға ұратын ба еді? Ағаны ұрып жатсың ба сол үшін? А? Ағадан есеңді алып жатсың ба? А, Альфикош ұрып ұрып алып жатыр. Тш, бастым. Ей, сені пультпен қатырып тастадық қой біз, білесің ба? А? Не ол, не ол? Не ол, аяғың ба? Істемей қалды ма, не? Ей, мына Альфикош жылап жатыр. Алып кетіп жатыр, адам. Ей, а? Қолың түстеді ма? Тістейсің, ей, ағасы, неге тістейсің қолын Альфикоштың сен? Так, жазылып кетеді. Мамасы, сен сосын жазылып кетеді, иә? Мына қол екен ғой. Қисай, өпен ғой сен ғой. Қисай. Альфикош, сенімен ойнап кетті ма? Пультті басып, а? Орда. Мама, қос, мама, ойнап жатырмын ғой. Жарайды, енді ұрмаса, сен бөпең ғой. Қазір маманың бойынан жүгірткен, сен пультті басайыншы. Ей, ер жігіт, мен не істеп жатырмын? Төрт аяғың жатырмын ғой. А? Мен не істеп жатырмын? Ей, бассай, мен жүгіре беремін ба өстіп? А? Мынау жылап жатыр, бұны алуым керек. Бастың ба пультті? Бастым. Йо, ер жігіт, шаршап жіберді ғой, аяғым деген талып кетті ғой. Мені жүгіртіп қойған не? Қайта, қайта. Мынау жылап жатыр ғой. Кел, кел ғой. Альфикошты алайын да мен. Мә, ана пульт деген істемей қалды ау деймін ше. Ана лақтырып тастаймын ау деймін ана пультті ше. Ту, Альфикош, не болды саған? А? Мына пультті лақтырып тастаймыз ба, ер жігіт? Не істеп отырсың? Мына пультті лақтырып тастаймын мен, болды. Даусым шығармай тастаған емес менің. Масқара. Ойнама өйтіп, болды, ойнай берме. Кап, несін алып, батарейкасын алып тастау керек ана артындағы. Альфикош, сен не істеп отырсың? Би. Би па? Батарейка. А, ана шарды қара, күшті екен. Қане, батарейкасы бар ма артында? Мына батарейка зіңдейді, сосын барып істеп қалады сияқты. Давай, давай, қайтадан салшы соны. Может, сол батарейкасынан дұрыс болмай тұр ау деймін. Әйтпесе істеп тұрған пульт еді ғой ол. А, бәсе, қайтадан салшы. Ал, ер жігіт, тұрды ма сені? Ұрмасайшы, ағасы, ұрмасай. А, ағасы батарейкасын қайтадан салып жатыр пульттің. Мынау адамды басқаратын пульт болып кеткен ғой, Назылшақ. Қазір осыны телевизорге қолданамыз қазір. Басып қойшы, басыла ма екен? Басылып тұр ма? А? Көзім көрмей жатыр. Жақындап басайын да, келсей. Ер жігіт, кел, пультті басып көрші. Мына қолымнан түспей жатыр мына қыз деген ше. Басылып тұр ма, көрейік. Қашшы. Төртті, төртті емес. А, істеді, істеді, иә? Бас, бас, ашыла ма, көрейік, кәне. А, істеді ғой, қосылыпты ғой. Бәсе, батарейкасынан болып тұр ғой сонда, иә? Масқара. Қане, сен істеп көрейін мынаумен. Чик, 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 чик. Оқ, істеп тұр. Қайтадан телевизорге қолданатын болдық, достар. Қайтадан істеп кетті, иә? Жақсы болды, құрсын, әйтпесе бір-бірімізді пультпен басқарып, масқара болып кеттік үйде. Оля. Мынаны көрейік енді, иә? Телевизорды қосып. Достар, біздің видеомыз сіздерге ұнады ма? Ұнаса, лайк басып, тіркеліп, бізді қолдап кетіңіздер.